Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Пара алғаны үшін сотталған Қазақстанның бұрынғы премьер-министрі Серік Ахметовтің қорғау тарапы мемлекетке келтірілген залал көлемі толық өтелгенін мәлімдеді. Алайда бұл өтем жазаны қаншалықты жеңілдетеді? Алаш үкіметінің көсемі Әлихан Бөкейханның мерейтойына орай Қарағанды жастары қаламызда домбыра пати ұйымдастырды. Қарағандылық боксшылар Ресейден жүлделі оралды. Жерлестеріміз Новосибир қаласында өткен халықаралық жарыста аймағымыздың намысын қорғаған болатын. Басты жаңалықтарымыздан бастайық. Халықаралық байқаушылар сайлауға дайындық барысымен танысты. ТМД байқаушылар миссиясының өкілі Евгений Козяк Қарағандыдағы ең ірі сайлау учаскесінде болып дайындық барысын көрді. Сонымен қатар облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағамбетовпен кездесіп, өңірдің электоралды науқанға дайындығымен танысты. Төрағаның айтуынша, облыстағы 1105 сайлау учаскесінде сайлаушылардың дауыс беруіне барлық жағдай жасалған. Саяси науқанға 100% дайын. Бүгінгі күні тіркелген үміткерлердің жалпы саны 886 болса, олардың 125-і облыстық мәслихатқа, ал қалған 761 адам қалалық және аудандық мәслихаттарға сайлауға түспек. Осылайша бір депутаттық орынға 3 үміткерден келіп отыр. 886 үміткердің 296-сы, яғни 33%-ы Нұр Отан партиясының атынан тіркелгендер. Бұл біздің еліміздегі көшбасшы партия. Ал 622 адам өзін-өзі ұсынғандар. Үміткерлердің орташа жасы 44 болса, 66%-ы ер адамдар. Арасында 18 ұлттың өкілі бар. 20 наурыз күні еліміздің барлық аймағында өтетін саяси доданы миссияның 300-ден астам өкілі қадағалайтын болады. Қарағандыға келген ТМД байқаушылар миссиясының өкілі Евгений Козяктың айтуынша, шақыру қағаздарын тарату сайлаушылар тізімін нақтылау бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Сайлау учаскелері де барлық қажетті заттармен, құрылғылармен толық жабдықталған. Біздің миссиямызды жасақтау жұмыстары жүргізілуде. Жоспарымызға сәйкес біздің 300-ден астам бақылаушымыз аккредиттелуі тиіс. Бүгінде бақылаушыларымыздың саны 250 адамға жетті. Дауыс беру күні біздің миссиямыздың өкілдері елдің барлық өңірлерінде жұмыс істейтін болады. Дәл қазіргі уақытта облыс бойынша тіркелген сайлау учаскелерінде 7000-нан астам адам жұмыс істейтін болады. Ал халықаралық бақылаушыларды тіркеу 14 наурызға дейін жалғасады. Мейрат Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бизнестің ең негізгі мәселелері кәсіпкерлер палатасының назарында. Жаңадан кәсіп ашқан немесе талпынғандар оны жүргізуде туындайтын қиыншылықтарға төтеп беру үшін тегін кеңес алуға мүмкіндігі бар. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде аталған ұйым өз жұмысымен бизнес жүргізудің барысымен таныстырды. Жиын басында сөз алған палата өкілдері өткен жылғы жұмыстарын сөз қылды. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау бойынша жұмыс жасайтын ұйымға 2015 жылы жазбаша түрде 289 өтініш түскен. Түрлі қаржылық қиыншылықтарға тап болған кәсіп иелеріне соттың шешімі арқылы жалпы сомасы 531 миллион теңге болатын салықтық міндеттемелерден босатылған. Кәсіпкерлікті жүзеге асырып отырған 20 кәсіпкерге 360 миллион теңгенің астам инвестициялық субсидия төленді. Кәсіпкерлер палатасы жанынан құрылған кеңестің шешімімен кәсіпкерлердің құқығын бұзған жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері әкімшілік жазаға тартылды. 2015 жылы кәсіпкерлер палатасының кеңесшілері 1500-ге жуық жобаға қолдау көрсеткен, бүгінде соның 90% кәсіптерінің нәсібін көріп отыр. Ұйым өкілдері қазіргі таңда бизнес ашуға талпынған адамдардың саны артып жатқанын айтты. Құлшыныс білдіргендер аталған ұйымның бөлімдеріне барып, қаржылай емес қолдауға қол жеткізе алады. Яғни бизнес жоспарды жазу, кәсіпті жүргізу сынды сұрақтарына тегін жауап ала алады. Барлық кеңес беру жұмыстары тегін жүргізіледі. Кез келген кәсіпкер маңызды есепті керек етсе, біздің бөлімімізге барып, кеңесшілерден сұрақтарына тегін жауап ала алады. Брифинг барысында ауылдық жерлерде кәсіп ашу мүмкіншіліктері де айтылды. Кәсіпкерлер палатасының өкілдері бизнес жүргізуде қиыншылықтар туындаған жағдайда орталықтарға келіп, тегін кеңес алуға мүмкіндіктің барын айтуда. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін қаламыздағы мамандандырылған ауданаралық сотта Серік Ахметов пен басқа да шенеуніктердің апелляциялық шағымдарының сот процесі басталды. Сот шешімі 2 күнге созылған тыңдалымнан кейін шығарылмақ. Әзірге сот процесі айыптылардың қатысуынсыз өтуде. Апелляциялық шағымды судья Светлана Ниночкина мен Роза Нұрмаханова және коллегияға төрағалық етуші Рашид Нұрмағамбетов қарастыруда.
Сот процессы барысында Серік Ахметовтың қорғаушысы бұл іс бойынша мемлекетке 2 миллиард 225 миллион теңге немесе 6,5 миллион доллар төленгеннің дәлелі ретінде айыппұл төленген құжаттарды сот назарына ұсынды. Лесниктің сөзінше Ахметовтың достары залал қаржыны 2 транш арқылы төлеген. Қаржыны оның тағдырына бейжай қарай алмайтын достары қайтарды. Ертең не болатыны белгісіз ғой. Олар мұны сот ескерсін деген ниетпен ғана істеді. Шығынды толық өтеу жазаны тағайындағанда есептеледі. Оны заң қарастырады. Сондай-ақ қорғаушылар төленген айыппұл сот үкімімен келісімшілікті білдірмейді дейді. Серік Ахметовтен бөлек апелляциялық шағымды 11 адам түсірген. Олардың арасында Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев, қала әкімінің бұрынғы орынбасары Айдар Телғарин де бар. Бауыржан Әбдішевтің қорғаушылары болса, шығарылған сот үкімімен келіспейтіндіктерін алға тартуда. Сондай-ақ олар қорғалушыларының мінездемесі мен отбасындағы жалғыз асыраушы екеніне де назар аударуды сұрады. Анасының жақында ғана жүрек талмасына ұшырағанын да ескерте кетті. Апелляциялық шағымдарды сот 2 күн бойы қарайтын болады. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 11 желтоқсанында коррупция айыбымен 10 жылға соттап, дүние мүлкін тәркілеу және 5 жыл мемлекеттік қызметпен айналысуға тыйым салу туралы үкім кескен. Сотқа дейінгі үй қамақта болған Ахметов үкімнен соң сот залында тұтқындалған. Ал онымен бірге айыптылар қатарын толтырған 20 адамның арасында бұрынғы шенеуніктер мен коммерциялық құрылымдар, түрлі компанияның өкілдері де бар. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамаға кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Румындар мен молдавандар да жаңа жылы Наурызда қарсы алады. Қарағандыдағы румындар ұлттық мерекесі Мерцишорды Сайыржалау кинотеатрында атап өтті. Бұл мерекеге Румыния мемлекетінің Қазақстандағы консулы да келіп қатысты. Румындар Мерсишор ұлттық фестивалін Қарағандыда 2010 жылдан бері атап өтуде. Содан бері диаспора өкілдері аталмыш мерекені дәстүрге айналдырған. Биылғы Мерсишор мерекесін аймағымызда облыстық Дакия Румын қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Этот праздник мы проводим. Бұл мерекені Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қолдауымен өткізіп отырмыз. Бұл жерде румын әндері орындалады. Жаңа жылды румындар мен молдавандар негізінен наурыздың бірінде атап өтеді. Бұл күнде олар ақ-қызыл жебарылған шашақты гүлбейнелі бұйымды бір-біріне сыйлайды. Бұл сыйлық Мерсишор мерекесінің рәмізі болып саналады. Аталмыш салттың қайдан шыққаны жұмбақ болып қалған, бірақ Рим империясы кезінен жалғасып келе жатқан дәстүр дейді румындар. Бізге қазақтың ұлттық дәстүрлері де өте ұнайды. Осынау мерекеде румынның да, қазақтың да өнерпаздары өз өнерлерін көпшілікке көрсетеді. Екі елдің өнерлерін көріп, тығыз байланыс орнатып, біздің мәдениетіміз де байи түседі деп ойлаймын. Ағымдағы жылы румындардың жаңа жылы Қазақстанның тәуелсіздік мерекесімен қатар келді. Осынау мерекеге румындардың Қазақстандағы консулы және облыс пен республиканың әр түкпірінен қонақтар шақырылды. Сонымен қатар мерекеде Румыния этникалық рок тобы өнер көрсетті. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі қызметкерлері 95 жасқа толған қарт майдангерді құттықтады. Ұлы Отан соғысының ардагері Сапарғали Қария бүгінде облыс орталығында тұрады. Қарт майдангерді құттықтап келген аудан әкімі Татьяна Шатохина мен аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ғалым Тұяқов арнайы дайындап келген сыйлықтарын табыс етті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қазыбек би атындағы аудан әкімі мен ардагерлер кеңесінің төрағасы 95 жасқа келген ардагерді мерейтойымен құттықтады. Шағын пәтер ішінде кездесуде қария өзіне көрсетілген құрметке ілтипатпен жауап берді. Өзінің өмір жолын тереңнен толғай отырып, өткен зұлмат жылдарды еске алды. 19 жасында әскер қатарына шақырылып, 1941 жылы соғысқа аттанған. Воронеж майданына қатысып, 3 рет ауыр жараланған. Көрсеткен ерлігі үшін 2-ші деңгейлі Ұлы Отан соғысының орденімен бірнеше медальдармен марапатталған. 6 баланың әкесі, 15 баланың
баланың атасы, бейбіт заманда немере шөберелерімнің ортасында бақытты өмір сүріп жатырмын дейді. 43 жылдың 18 сентябрінде шексіз соғысты. Үш рет жараландым. Аманесен елге оралдым. Елге оралғаннан кейінгі жерде 66 жылы. 66 жылы. Чистый мені, почистую. Барлық. Звадиядан барлык әскери міндеттен сыймай дедік. Соғыстан кейін ел шаруашылығына белсене араласқан қарт жауынгердің ендігі арманы жеңістің 80 жылдық мерекесіне қатысып бейбітшілік заманының қызығын көру. Қазір немере шөберелерімен бірге тұратын қарияға дәрігерлер үйге келіп, үнемі оның денсаулығын бақылап отырады. Сонымен қатар ардагерлер кеңесінің төрағасы мерейтой иелерін назардан тыс қалдырмай құттықтап отырамыз дейді. Біздің тілегіміз осындай үлкен әкелеріміз тек қана денсаулықтың арқасында әлі де ортамызда жүре тұрса дегеніміз. Әрине, аралары сиреп жатыр. Жасына жас тілейміз, басына бас тілейміз. Жақсылық, қуаныш көп бола берсін. Қазбек би атындағы ауданда бүгінде 90-ға жуық ардагер тұрады. Олардың арасында тыл еңбеккерлері де бар. Әрбір мерекелерде олардың ешқайсысы да ұмыт қалмайды дейді басшылық өкілдері. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде халықаралық әйелдер мерекесіне орай Гауһар балабақшасында әжелер сайысы болып өтті. Онда ата-аналар мен тәрбиелішілерден құралған сайыскерлер өз өнерлерін ортаға салды. Өнер жарысында әжелердің өмір салты мен білім тәжірибесі көпке үлгі болды. Байқауға қатысушыларға жанкүйерлер көмектесіп, таныстыру сияқты кезеңдер топ болып орындады. Онда үміткерлерді таныстыру, мақал-мәтел айту, салт-дәстүр және жағдаяттар шешу, үй тапсырмасы сияқты 5 кезең белгіленген. Бәтима Жақсылықова білім ошағы ашылғаннан бастап тәрбиеші болып қызмет атқарады. Байқауда да қазақ анасының үлгісін көрерменге көрсете білді. Ескі уақытта қандай нелер болғандар, замандарда әжелер қандай болған, қазіргі балалардың тәрбиелері қандай екені, әжелер, қазіргі жас әжелер қандай екені, сондай-сондай ептеп азғантай нөмірлер көрсетіп отыр. Бала бақшадағы супер әжелер атты сайыста 4 үміткер бақ сынасты. Олардың барлығы да көпшілікке халқымыздың тәлім тәрбиесінің асыл қасиеттерін дәлелдеуге тырысты. Өнер жарысы көрермен қауымның көңілінен шықты. Бұл сайысты мақсатымыз осы аналарға, асыл әжелерімізге, әжелерімізге деген құрметті арттыру, ардақты әжелерімізді сыйлау, қадірлеу, қастерлеу. Гауһар балалар бақшасында 300-дей бала тәрбиеленсе, 80-ге тарта адам еңбек етеді. Балаларды тәрбиелейтін орталықтың жұмыс істегеніне 5 жыл болды. Осы уақыттан бері бүлдіршіндер орталығы әр үйдің еркесін саптағы сарбаздай үйретіп, ұрпақ тәрбиесіне зор көңіл бөліп келеді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда домбыра пати қайта жандана бастады. Биылғы жылғы алғашқы басқосу Әлейхан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойына орай Алаш көсемінің туған күні қарсаңында ұйымдастырылды. Шараға Қарағанды журналистер клубы ұйытқы болды. Жастар енді дәстүрлі өнердің насихатталуына белсенді атсалыспақ. Домбырашылардың концерті журналистер клубы мен студенттердің мұрындық болуымен шаһарымызда қайта жалғасын тапты. Тайыр сауда үйінде өткен домбыра патиге 100-ден астам қала жастары көрермен болып қатысты. Түрлі оқу орындарының студенттерінен құралған 20-ға тарта өнерпаз кезектесіп әуелетіп ән шырқап, күмбірлетіп күй тартты. Олар жеке және топпен де өнер көрсетті. Қазір домбыраның үні тек тойларда, жиындарда ғана естіліп жатыр. Сол себепті ұлттық өнерді қазақтың қоңырынды қара домбырасын насихаттау мақсатында осы домбыра патиді ұйымдастырған болатынбыз. Домбыра пати елімізде кейінгі жылдары қолға алынған. Қараған жастар да 2 жылдай бері ұйымдастырып, біраз уақыт тоқтап қалған болатын. Аталмыш шараны елеусіз қалып бара жатқан Әлейхан Бөкейханның туған күніне арнадық. Әлейхан атамыздың халқына сіңірген еңбегі мен ұлт болашағына жасаған жоспарын көпшілікке жеткізе алсақ, мақсатымыздың орындалған дейді шараны ұйымдастырушылар. Бұл патиді өткізудегі басты мақсатымыз жас ұрпаққа патриотизмді насихаттау және Әлейхан мұрасын насихаттау, Әлейхан Бөкейханды еске алу болып табылады. Домбыра патиді өткізу астаналықтар қолға алған шара болатын. Оны енді біз бүгінде жалғастырып, әрі қарай осы апта сайын орталық саябақта және халық көп жиналатын жерде ұйымдастырып отырсақ деген ойымыз бар. Қазақтың дәстүрлі өнерін сауда үйіне жиналған бауырларымызбен қатар өзге ұлт өкілдері де тамсана тамашалады. Домбыра патиді жастар қауымы алдағы уақытта табиғат аясында өткізуді көздеп отыр. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы жергілікті сауда орнында әйелдер бейнеленген фотокөрме көпшіліктің таңданысын тудырды. Суреттерге мұнымен қоса аналар мерекесіне арналған тілектер де кірістіріліпті. Қарағандылықтарға ұсынылған 20 туынды әлеуметтік желілер арқылы арнайы іріктелген.
Әлімбелі суреттер аядай бөлмелерде емес, қаламыздағы үлкен сауда орындарының біріне қойылды. Кез келген адам мұнда келіп, тілектермен көмкерілген әйелдердің суретін тегін тамашалай алды. Сергей Югай мұнда балалармен қыдырып жүріп, арнайы елінген фотоларға көз түскенін айтады. Мұндағы көрмені көз шалған қала тұрғыны суреттердің арасында өз жақынының да бейнесін танып үлгертті. Мұнда біздің қаламызда қандай адамдар тұрады, қандай жетістіктерге жеткенін көруге болады. Өте жақсы бастама. Суреттердің арасында көп балалы ана, соғыс ардагері де бар екен. Жастар ардақты әйелдерді сыйлап құрметтеп жүру үшін мұның берер пайдасы зор деп ойлаймын. Көрмеге ілінген фотосуреттердің арасында әртүрлі салада қызмет етіп жүрген әйелдер бейнеленген. Мұнымен қоса әрқайсына жазылған ізгі тілектері бар. Суреттер әлеуметтік желі арқылы арнайы іріктеліпті. Шараны ұйымдастырушылар келіп түскен фотолар саны көп болғандығын айтады. Тілектерге баса мән берген жастар мен жұмыс жөніндегі орталық өкілдері оның ішінен 20 суретті көпшілікке ұсынуды ұйғарыпты. Біз қала жастары атынан осы әртүрлі саладағы қызметкерлерге, сонымен әртүрлі маман иелеріне, яғни әйел қауымына жастар атынан құрмет ізет көрсету болып табылады. Әлінген фототуындыларды жиналған көпшілік таңдана қызықтады. Игі бастаманы қолға алған ұйымдастырушылар мұндай көрмелер арқылы үлкендерге ізет пен құрмет көрсетуге мүмкіндік аламыз дейді. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық боксшылар Ресейде өткен ашық аймақтық турнирден жеңіспен оралды. 300-ге жуық былғары қолғап шеберлері күш сынасқан додада жерлестеріміз 7 салмақ дәрежесінде жүлде алды. Аман есен елге оралған жас спортшылар арнамызға келіп қуаныштарымен бөлісті. Халықаралық турнирге Қазақстаннан Қарағанды қаласымен қатар Астана, Петропавл, Павлодар өңірлерінің боксшылары қатысты. Шаһарымыздан аттанған 10 спортшының жетеуі жеңіс тұғырынан көрінді. Солардың бірі 56 келі салмақта бақсынаған Темиров Айбол күміс медаль иеленді. Айболдың спортқа келгеніне 4 жыл болған. Жас спортшының қанжығасында халықаралық және республикалық жарыстардың жүлделері бар. Жас боксшының алға қойған мақсаты қазақ елінің көк байрағын әлем төрінде желбірету. Павлодар арасында Жагрина деген клубта жарыс болады. Тоже, екінші орын алдым. Жыл сайын дәстүрлі жарысқа қатысушыларының саны артып келеді. Былтырғы жылы аталған додаға 4 боксшы барса, биылғы жылы 10 спортшымыз бақтарын сынады. Айта кетер болсақ, осы жарыста 66 келі салмақ дәрежесінде жұдырықтасқан Бердімұрат Абылайхан алтыннан алқа тақса, Сүлейменов Ислам, Темиров Айбол күміс медаль, сонымен қатар Кенжебаев Сағыныш, Жексенбай, Серікжан, Сержен, Шерхан Айтжанов, Ерсін сынды оғландарымыз қола медаль иеленді. И балалар да көбейіп келеді. Мысалы, менің өзімде қазір группада 40 шақты бала бар. Әр қилы возрасттан. Осы барған кезде жаңағыдай команда көбейіп кетті. Қазір 10 бала бардық. Енді келесіде алдымызда апрельдің кезінде Павлодарда жарыс болады деп отыр. Сосын тағы жаңағы Новосибирскінің районы бар, Карасук деген. Сол жерде шақырамыз деп отыр. Соған бір 15-20 балаға дейін арттырады деп отырмыз. Былғары қолғап шеберлер мұнымен тоқтамақ емес. Әзірге сәуір айында Павлодар қаласында болатын республикалық додаға және Ресей елінде өтетін халықаралық жарысқа дайындық үстінде. Айдар Амангелді, Жақсылық Нұртай, Бақтияр Оспан, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күннің басты жаңалықтарының реті осындай болды. Қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.